Видеода Siberian Wellness корпорациясының каталогын сайт арқылы сілтемесін қалай аламыз, сол туралы көрсетемін. Сол ол үшін біз компанияның сайтына кіреміз. Осы жерде өзіміздің регистрационный номеріміз, паролімізді теріп кіреміз. Осы жерде бізде интернет-магазин деген бар, соны басамыз. Так, далее төменгі жақта, сол жақта үш сызықша бар лупамен. Соны басқаннан кейін «Welcome to Wellness» деген болады, соны басамыз. Ары қарай, міне, ең соңына, төменгі жағынан шығамыз да, мына жерде «Покупай выгодно» дегенді басамыз. Міне, осы жерде «Каталог, прайс-листы» деген, осыны басатын болсақ, мынау біздің, міне, каталогымыз. Скачать в PDF формате болмаса электронный каталог. Электронный каталогты басамыз. Бізге, міне, шығарып берді электронный каталог. Енді осыны біз қалай жібереміз? Оң жақта, жоғары жақта үш сызықша бар. Осыны «Поделиться» дейтін болсақ, осы копировать етіп болмаса жаңа сразу бүйтіп неге жібереміз? Ватсапқа, керек адамға жібереміз. Мен қазір копилкаға жіберемін. Міне, все, міне, кетті, болды. Ашатын болсақ, каталог шығады, міне.